Анам жүр біздің көне мекенде. Көз жасты қалай тия алдым, жан серік болған қиялым. Анама деген сағыныш түс емес, өңде сыналдым. Қиялым жерік қыраннан, айтшы ойыңды ұялман. Сағыныш жасы төгілет, өткен шақ ол да бір арман. Құс қанат қиял шиылды, жан дүние менің сүйінді. Көзді ашып жұмғанша балалық шаққа тірелді. Ойдан ұшқыр бар ма екен, көз алдымда бір мекен. Қара жартас мүлгіп тұр, туып өскен сол өлкем. Қонақтап бірден қиялым, есімді лезде жиялдым. Біз қоныс еткен тошала үй, көргенде мен жыладым. Ашық тұр, тошала есігі, көбейген төбенің тесігі. Шаңырап алған бәрінде ізім бар, мұнда кешегі. Қой қора таныс белгісі, аңқып тұр жусан иесі. Құшырлана жатқанда анама көзім түйісті. Түсім бе, әлі де өңім бе? Қарайтын осылай тегінде, жасқа толған көздері бас салып мені егілді. Қайтқалы анамды көрмегем, мұнда емес, сонда жерлегем. Неге жүр анам бұл жақта? Алла ісі осау, жөн деген. Жайды анам маған дастырған, құрттары қандай ақшаңға. Же, балам, күнім же дейді, құлыным менің балапан. Көріп тұрмын мен өзімді, балалық сол бір кезімді. Ұйықтатып жатыр мені анам, алақаны жұмсақ сезілді. Ұйқымнан тұрып жыладым, жер тепкілеп құлады. Қиғылық салып анама, жоқты тап деп сұрадым. Кейімейді анам құшақтап, күлдірем дейді қытықтап. Шашынан тартып жұлсам да, мен үшін жүгірет дызақтап. Еркелеп, қаралақ жүгім, үстімде пұшпақ шігім. Томпаң-томпаң жүгірем, айналып, қозылақ үйшігін. Мойнына анам көтерді, осылай мені ол өсірді. Неге ыстық десем ол мекен, жұмбақ сыр енді шешілді. Сағынасың-ау, ана өлкеңді, күзетіп жүрсің көне мекенді. Маған да ыстық сол көктеу, баураған шексіз еркімді. Су сұрасам, сөт берген, айтпайтын бір сөз жоқ деген. Бар мекен күні, бар мекен, мен үшін азап шекпеген. Анадан ұрпақ таралған, бала тек анадан нәр алған. Анаңды сыйла балалар, бала үшін ана жаралған. Анаңды сыйла балалар, бала үшін ана жаралған. Өлеңнің авторы Құнанбай Бәйженұлы. Оқыған Шекер Қатылбекқызы. Домбырада Қызырқан Бабақұмарұлы.